Құрметті астаналық кәсіпкер аға бауырлар, достар, сіздерді бүгінгі осындай бір тамаша күні Швейцарияның төрінен, мынау Альпі тауының етегіндегі жақсы бір табиғаттан сәлем жолдап жатырмын. Бүгінгі датаға қарасақ, осыдан тура бір жыл бұрын Арқа кәсіпкерлер клубының достарымызбен, ағаларымызбен бірге тура осы Швейцарияда, осы Еуропада сапарлаған екенбіз. Енді бір жылдан кейін нәсіп болып қайтадан келіп жатырмын. Осы жолы отбасымызбен келдік. Сіздерге айтарым: барлықтарыңыз кәсіптеріңізде дамыңыздар, өркендеңіздер, өсіңіздер және ел танып, жер тану үшін осындай көптеген сапарға шығыңыздар, саяхат жасаңыздар, әртүрлі мәдениеттермен танысыңыздар, керемет өздеріңізге шабыт алыңыздар демекпін. Және де бүгін келіп жеткен туған күндеріңізбен, намыс, даналық, міне, досат бауырларымды шын жүректен Альпінің төрінен құттықтаймын. Жастарыңыз ұзақ болсын!